Екінші дүниежүзілік соғысқа 61 мемлекет, яғни әлем халқының 80% қатысыпты. Соғыс қимылдары 40 елдің жерінде жүріп, 110 миллион адам әскерге алынған екен. Ал осы соғыста қаза тапқандардың саны 55 миллионнан асып жығылады. Ресми дерек бойынша оның 10 миллионы неміс сарбазы, 27 миллионы кеңес одағының адамы. Әрине, соғыс туралы ақиқатпен аңыз көп, ақтаңдақтарда молынан. Бұл тақырыпқа хабарымыздың соңында қайта ораламыз, қазір ресми ақпаратты шолып шықсақ. Осы апта елімізге Қырғыз Республикасының президенті Алмазбек Атамбаев келді. 30 қазанда өткен президенттік сайлауда жеңіске жеткен Атамбаевтың елбасы ретіндегі бұл ең алғашқы ресми сапары. Қырғыз президенті мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада қабылдады. Қазақ пен қырғыздың тарихы мен танымы бір, діні мен ділі ортақ, тіпті түрі де ұқсас. Сондықтан ниеті жақын. Алатаудың бір қапталын жайлаған елде айналасы 6-7 жылда бірнеше президент ауысты. Төңкөрістен төңкөріс болды. Билік бұқарасына ие бола алмай, берекесі кетті. Осы тұста өзгелер баға есебін түгендеп, қысыған түнде үрлеп желпіп, жалынға айналдырысы келгенде шын жанашырлық танытқан қазақ болатын. Еуропада қауіпсіздік пен ынтымақтастық ұйымының төрағасы ретінде Қазақстан бұлғақтан бас айналып, жоқшылықтан көзі қарауытқан қандасымызға 20 миллион доллардан астам гуманитарлық көмек берді. Қираған ғимараттарын жамап жатқауға 7 миллион доллардың құрылыс материалдарын жөнелтіп, әскери ынтымақтастық аясында 3 миллион доллар жәрдем және жасады. Аштықта жеген құйқаның дәмі ауыздан кетпейді. Бауырлас елдің бізге деген ілтипаты сондықтан ала бөтен. Отынбаеваның орнына жайғасқан Атамбаевтың ат басын алдымен Астанаға бұруы да тегін емес. Ішкі араздықтан әлсіреп қалған қырғыздар қазақтан сүйеніш күтеді. Әрі қазақ, орыс, белорус құрған бірыңғай экономикалық кеңістікке кіруге мүдделі. Көршілдің мұндай талпынысын Қазақстан қолдайды, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Жалпы Қазақстан қырғыз үшін о бастан бірінші нөмірлі инвестор. Тәуелсіздік алғалы қырғыз экономикасына 1 миллиард доллардан астам инвестиция салыппыз. Болашақта екі жақты байланыс стратегиялық серіктестікке ұласпақ. Ауыл шаруашылығы, көлік және коммуникация, кен байыту, өңдеу өнеркәсібі, туризм секілді салаларды бірлесіп игеру жоспарланып отыр. Бұл үшін қазақ-қырғыз инвестициялық қоры құрылмақ. Шекара маңындағы ынтымақтастық жанданып, жаңадан кеген қарқара өткізу бекеті ашылады. Сонымен бірге қырғыз азаматтарын Қазақстан аумағына келу тәртібі туралы келісімге қол қою екі ел үкіметіне тапсырылды. Ол бойынша қырғыздар енді біздің елде 90 тәулікке дейін емін еркін жүруіне рұқсат беріледі. Қазақ-қырғыз сауда-экономикалық байланыстан бөлек рухани жақындасуға да маңыз беріп отыр. Бұл орайда Астанада Манас батырдың, Бішкекте Абай ескерткіші бой көтереді. Қырғыз астанасында Шоқан Уәлиханов көшесі, ал елордамызда Шыңғыс Айтматов көшесі ашылады. Әлем таныған ұлы Абайымыз бенен адамзаттың Айтматовының есімі екі елге де ортақ. Манасқа ықылас ауған Шоқанның өнегесінен біз қазақтың бауырлас қырғыз еліне риясыз құрметін көреміз. Екі ел арасындағы ескерткішті орнату, көшенің атын атау деген Шоқан менен Шыңғыстың бұл шешім қабылдануы меніңше бекер емес. Мәдени өмірімізде жарқын жаңалық қазақ қырғыз халқының бір-біріне деген қалтқысыз көңілін айқындайды. Бүгін екеше де отырып сөйлестік, кейін екі топ болып екі делегация сөйлестік. Мәселенің барлығында мындай пікірлес болдық та, пікірлес болдық. Құдай бұйырса бір топ мәселе қазірден шешіліп жатады. Қалған мәселелерді құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бізге августа келеді ресми сапарменен Қырғызстанда. Ошоға чейін бір топ қалған мәселедегі шешілсін деген мындай бір шешімге келдік.